Бүгін Қытайда атышулы сот процесі басталды. Елдегі ең әйгілі ықпалды саясаткерлердің бірі Бо Силай жемқорлық үшін өлім жазасына кесілуі мүмкін. Бір кездері бұл шенеунікті кей сарапшылар тіпті мемлекет басқарады деп болжаған еді. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Төрткіл дүние көз тіккен сот Қытайдың шығысындағы Шаньдун провинциясының Цинан қаласында бүгін таңертең басталды. Атышулы процестің негізгі кейіпкері Бо Силай бір жарым жылдан бері алғаш рет көпшілік назарында. Өткен 17 айдың ішінде ол барлық лауазымынан жұрдай болып, партбилетінен айырылды. Депутаттық мандатымен бірге соттан қорғайтын иммунитетімен де қош айтысты. 64 жастағы Силайға тағылған басты айыптар бюджеттен 4 миллион 400 мың долларды жымқырды. Сыбайлас жемқорлыққа барды, қызметін асыра пайдаланды. Бүгін таңертең басталған тыңдалым 3 сағатқа созылды. Тағылған айыптар күрделі. Судья 5 аспект бойынша тергеу жүргізілетінін жариялады. Олардың қатарында қызметін асыра пайдаланды, пара алды, жемқорлыққа барды деген қылмыс түрлері бар. Бұл айыптардың арқайсына берілетін жаза өте қатал. Егер кінәсі дәлелденіп жатса, Бо Силай өлім жазасына кесілетін немесе 15 жылға сотталады. Дегенмен бүгінгі отырыста айыпталушы миллиондап пара алғанын мойындамады. Силай партия иерархиясында жоғары баспалдаққа көтеріліп, тіпті политбюроға өтуге үміттенді. Қылмыспен күресіп, ескі коммунистік құндылықтарды қастер тұтты. Бірақ бақ пен сордың арасы алшақ емес екен. Қытайда билік ауысуға бірнеше ай қалғанда оның әйеліне адам өлтірді деген айып тағылды. Оның өз басына да бұлт үйірілді. Меніңше мұның барлығы билікке таластан басталды. Бұл іс басшылықтың өз арасындағы саяси ойындарға көбірек ұқсайды. Қарапайым адам ретінде мен де шындықты білгім келеді. Сот процесін тікелей эфирден көрсетсе, кімнің ақ, кімнің қара екенін түсінер едік. Силайдың жұбайы Гук Айлай британдық бизнесменді өлтірді деген айыппен өлім жазасына кесілді. Бірақ қатал үкім әлі орындалған жоқ. Ал Қытай үкіметі оның күйеуін жазаға тарта отырып, жемқорлықпен күресте ешкімді аямайтынын қатаң ескертіп отырғандай. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.